Павлодарда кісі өліміне қатысты қылмыстығы сарада бір жылы өтсе де сотқа жетпеген, қапыда әкесінен айырылған азаматтар істің әділ тексерілуін қашанғы күтеміз деп наразы. Қайғылы жайтты еске алған олар былтыр екібастұз көмір кенішінде жұмыс істейтін әкелерінің жүк көлігін басқарып келе жатып, тежегіштің істемеуінен қаза болғанын айтады. 59 жастағы азамат оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Өңірдегі тілші мән жайды анықтап айтсын. Вот сегодня 2 февраля. Вот здесь по приборкам неисправности. Будет тормозить прицеп или не будет тормозить. Бұл салтанат Сейітқұловтың апат алдында қалдырған бейне жазбасы. Марқұм жүк көліктің тежегіші семейтінін айтқан. Ал арада бірнеше күн өткен соң дәл осы себептен азамат көз жұмып отыр. Әкесінен айрылған ол кәсіпорын басшылығы мұны біле тұра, оны жұмысқа шығуға мәжбүрледі. Ал болар іс болған соң техниканың тежегіші істемейтінін жасырмақ болды деп уәж айтады. Оқиға болған күні жаңағы Серік деген жігітті напарнигі соны жұмысқа шақырып алады да, бұлар сіз тормоз жоқ деп айтпаңыз, аудио запись бар сондай. Сіз тормоз жоқ деп айтпаңыз машинада, сіз тормоз бар деп айтыңыз, сіз қайтесіз мына механикті бала шағасы бар, несі бар, оны неме ертең сосын ол тормоз жоқ деп айтсаңыз, бұл те механикті ертең соттайды, нетеді, мәжбүрлейді деп. Жазатай оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған, бірақ бір жылдан бері іс сотқа жетпей жабылып қалыпты. Марқұмның жақындары ендігі амал таусылды деп отыр. Ал өңірдің еңбек басқармасы бұл іске қатысты тексеру жүргізгенін айтады. Нәтижесін полиция қызметіне тапсырыпты. Былтырғы жылы Бағытыр көмір мекемесінде жазатайым оқиға болды, өліммен аяқталған. Тергеу жүргізілді. Тергеу қорытындысы бойынша 100% жұмыс берушінің кінәсі тағайындалды. Қылмыстық істің тоқталуына байланысты Екібастұз қалалық полиция басқармасына сауал жолдадық. Жауап мынадай. Аталған факті бойынша Екібастұз қаласының полиция басқармасымен сотқа дейінгі тергеу жүргізілді. Тергеу шеңберінде бірқатар сараптамалар тағайындалды. Сараптама нәтижелері бойынша қылмыстық құқық бұзушылық құрамының болмауына байланысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру тоқтатылып, прокуратурамен бекітілді. Ал көлік жүргізушісінің өліміне Богатырь көмір кеніші марқұм салтанат Сейітқұловтың өзін кінәлайды. Айтуларынша қызметкер жұмысқа кіріспестен бұрын техниканың тежегішін тексерген, жол парағына қол қойған. Еңбек басқармасының 2023 жылдың 3 шілдесіндегі бұйрығы негізінде комиссия Павлодар облысы бойынша мемлекеттік инспектордың төрағалығымен арнайы тексеру жүргізді. Жұмыс барысында комиссия нақты себептерді және кінәлілерді анықтай алмады, бірақ қауіпсіз еңбек жағдайының қамтамасыз етілмеуіне байланысты жұмыс берушінің кінәсін анықтады. Қаза тапқан қызметкер Салтанат Жақыбайұлы Сейітқұловтың жақын туыстарына қолдау көрсету және көмек көрсету мақсатында 8.921.801 теңге төлеу жүргізді. Дегенмен сақтандыру компаниясы қаза тапқан қызметкердің отбасына 10 жылдық еңбек ақысын төлеуден бас тартқан. Бұған балаларының ер жеткенімен оның асырауында болмағанын алға тартыпты. Қазір кәсіпорын сақтандыру компаниясын сотқа берген. Әзірге соттың қандай шешім шығаратыны белгісіз. Әйгерім Тоқпанқызы, Павлодардан.